Мен көп ақшалы болуға лайықпын. Мен өз өміріме байлық пен молшылықты қабылдаймын. Менде маған керектінің бәрі бар. Ақша ол жақсы. Мен өз өмірімде көп ақшаға ашықпын. Мені қаржылық мүмкіндіктер күтіп тұрады. Мен ақшаны жақсы көремін. Ақша маған магнитше тартылады. Менде өзімде көп ақша болған ұнайды. Мен ақша мен молшылық туралы позитивті ойдамын. Менің қаржылық жағдайым күннен күнге жақсаруда. Менің жұмсаған ақшаларым өзіме екі есе болып қайтып келеді. Менде көп ақша болғанда өзімді жайлы сезінемін. Мен ақша жұмсауды жақсы көремін. Маған өзіме ұнайтын заттарға ақша жұмсаған ұнайды. Мен ақша жұмсаған кезде басқаларға ақша жасауға көмектесемін. Мен өзімнен де, басқалардан да ақша аямаймын. Ақша маған өзендей ағып келіп жатыр. Менің қаржылық жағдайым күннен күнге жақсарып келе жатқанын сеземін. Мен ақшаның адамға беретін еркіндігі үшін жақсы көремін. Ақша маған басқаларға жақсылық жасауыма көмектеседі. Ақша маған ылғи да дер кезінде келеді. Ақша маған барлық мүмкін болған жолдармен келеді. Ақша маған көңілді және таң қаларлық жолдармен келеді. Қаржылық еркіндікке жетуге менің құқым бар екенін білемін. Бұл әлем маған келіп жатқан байлықтың орасан зор бастауы. Әлемде маған керектің бәрі бар. Жаратушы менің сұрағанымның бәрін береді. Маған келіп жатқан барлық ақшаға менің алғысым зор. Күннен күнге байлыққа деген сенімім артуда. Байлықтың менің өміріме келетініне мен нық сенімдімін. Ақша маған өзімнің сүйікті ісім арқылы келуде. Ақшаның энергиясы өте жақсы және мейірімді энергия. Ақша маған оңай келуде. Ақша менің игілігіме қызмет етуде. Мен ақшаны оңай табамын. Мен байлықта өмір сүремін. Менде бәрі жеткілікті. Мен қаржылық жағынан еркінмін. Мен өзімде бар ақшаға алғыс білдіремін. Мен ақшаның магнитімін. Мен ақшаны дұрыс жұмсай аламын. Мен жиі сыйлық жасаймын және сыйлық аламын. Менің жүрген жерімде ақша қоса жүреді. Мен ақша туралы ылғи да жақсы ойлаймын. Менің ойымша, ақша барлығына жетеді. Мен өз байлығымның иесімін. Мен көп ақшаны қалай жұмсауды білемін. Ақша менің өміріме жақсы әсер етеді. Мен өз ақшаммен әлемді өзгертемін. Мен сүйікті ісіммен айналыса отырып байимын. Менің ақша туралы ойларым позитивті. Мен ақшаны сақтап, оны көбейте аламын. Ақша менің өмірлік тәжірибем мен мүмкіндіктерімді кеңейтеді. Менің табысым мен күткеннен де көбеюде. Мен өзім мен отбасыма бай болашақ қамтамасыз ете аламын. Маған көп ақша табу қауіпсіз. Маған жинақ ақшамның болуы қауіпсіз. Мен өзімнің қаржылық мақсаттарыма тез жетемін. Өзімді қаржылай қамтамасыз ету мен үшін оңай. Мен өз ақшамды бақылауда ұстаймын. Менің табысым жылдам артуда. Менде табысқа жетуім үшін барлық мүмкіндіктер бар. Мен үлкен байлыққа қол жеткізуге лайықпын. Ақша маған өзім қалағандай өмір сүруге мүмкіндік береді. Кез келген адам және мен бай бола аламыз. Мен күтпеген жерден келген ақшаны қабылдай аламын. Мен өмірдің маған ұсынған барлық байлығын қабылдауға дайынмын. Мен жаңа табыс көздерін игерудемін. Мендегі ақшаның бәрі маған тек қуаныш алып келеді. Мен бай болып өмір сүруге лайықпын. Мен көп берген сайын көп аламын. Бай болуға қажетті ресурстың барлығы менің ішімде жатыр. Мен бай, лайықты адаммын. Ақшамен үйлесімділікте өте тату тәттіміз. Біз ақшамен айнымас доспыз. Менің ақшаларым менің қызметшілерім. Мен ақшаның өміріме көптеп келуіне рұқсат етемін. Мен өзіме ұнаған заттарды сатып ала аламын. Ақша табу жеңіл әрі жағымды. Мен ақша жұмсауды жақсы көремін, өйткені ол өзіме қайтып қайта келеді. Мен табысты, байлықты және ақшаны таңдаймын.